Бүгін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің бір топ депутаты жұмыс сапарымен аймағымызға келді. Халық қалаулылары Сырдария ауданында болып, әлеуметтік нысандарды аралады, халықпен кездесті. Е-халық ақпараттық жүйесі және әлеуметтік бағдарламалардың қаншалықты жүзеге асырылып жатқанын көрді. Бұл Сырдария ауданындағы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы. Мұнда көрсетілетін әрбір қызмет сандық технологияға негізделген. Жалпы ауданда 39 мыңға жуық халық бар, соның ішінде мыңнан астам отбасы атаулы әлеуметтік көмек алып отыр. 266 отбасының табысы қайтадан тексерілді. Оның ішінде 124 отбасыныкі тоқтатылды, 117 отбасыныкі қайта есептеу жүргізілді, ал 25 отбасының табысы өзгерсіз болуына сол күйі қалды. Енді 124 отбасының қазіргі таңда бюджетке қайтаратын сомасы 12.555 мың теңгені құрап тұр. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған кезде барлық жерде осындай мәселе кездесті. Сол себепті де е-халық ақпараттық жүйесі қолға алыныпты. Бұл арқылы қанша адамның жұмысы бар, қаншасы әлеуметтік төлемдер алады, жұмыссыз жүргені немесе өзін жұмыспен қамтыған адамдар санын білуге болады. Ақпарат бір жерге топтастырылған. Парламент мәжілісінің депутаттары жаңа жүйеге енгізілген жанұялардың тұрмысын базадан тексеріп көрді. Августе біз қазір айтатын болсақ, 264 мың отбасын қазір кіргізіп отыр. Это 100% мы сказали, не вот. Соном казал, сигс поэзы, это благополучный уровень, где на дам корвут. Удовлетворительно где-то 54%, неблагополучный уровень у нас 38%, кризисный 0,1%, 0,1%. Раньше у нас этих данных вообще не было. Чтобы собрать такие данные, нам месяцы нужны были. Да, а так и только, она еще будет совершенствоваться. В первую очередь, мы сейчас видим вот экстренный, кризисный, мы даже можем вывести по фамилии здесь, да, вот, и точно будем работать. Ауданда 1201 көппалалы отбасы бар. Депутаттар е-халық ақпараттық жүйесіне енгізілген мәліметтің дұрыстығын тексеру үшін тұрғындардың үйлеріне ескертпестен барды. Мәселен, Шаған ауылының тұрғыны Әлия Келдібаеваның шаңырағында болды. Көппалалы отбасы мал бордақылап, кәсібін өрістетіп отыр. Ал Тереңөзек кентінің тұрғыны Жанар Махамбетова атаулы әлеуметтік көмек алады. Бір баласы мүгедек. Депутаттар көппалалы анаға бала күтімінен бөлек жұмыс істеуге кеңес берді. Бұл бағыттағы бағдарламалармен таныстырды. Отбасылық карта ол бір тетігі ғана ол. Олар үнемі жетілдіріп отырылады. Өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болады. Оның барлық мәселені отбасылық карта арқылы шешу мүмкін емес. Өмірдің өзінің өзгерістері болып тұрады. Соның бәрі ескеріледі, жаңартылып отырады. Бірақ бұл енді мемлекеттік органдарға, жергілікті атқарушы органдарға көп көмегін тигізеді. Осы кімнің қалай өмір сүріп жатқандығы, тұрмыс деңгейін білуге септігін тигізетін бір дұрыс тетік деп ойлаймын. Осы көпбалалы аналарды еңбекке тарту мәселесі көтеріліп отыр. Және біздің өзімізде көзіміз жетіп көріп жатырмыз. Балаларды үкімет балаларға жағдай жасады. Балалар мектепте, балабақшада және ана мүмкіндігі шектеулі балалар реабилитациялық орталықтарда. Енді мына үйлеріне барып қарап аналармен сөйлескен кезде жас аналарды 35 жаста міне қалай, қазақта сөз бар ғой, тепсе темір үзетін дегендей. Сондай аналарға енді біз өзіміздің немізді беріп жатырмыз. Мына заң тұрғысында анықтамаларды беріп, ертен жұмысқа кіріп, мына микрокредит алып жатыр екен, малдар алып жатыр, өздерінің жеке шаруашылықтарын ашып жатыр, оған мына жер де беріліп жатыр, инфрақұрылым да бар екен. Сондықтан енді әрине ары қарай жұмысты жалғастыру керек. Мұнан соң халық қалаулылары кент орталығындағы әлеуметтік дүкенге барды. 4 жыл бұрын ашылған дүкенде 5 түрлі өнім нарық бағасынан 30-35% арзан сатылуда. Мәжілісмендер мұнан соң әлеуметтік нысандарды аралап, нағи ел асып алуына барады деп күтілуде. Тәжмұрат Әлжанов, Алпамыс Әшірбеков, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.